Гүлзина Шерімбетова. «Адасқан арман» өлеңдер топтамасы. Өлеңді оқыған Айту бидің қанаты. «Адасқан арман». Адасқан арман, сағым боп қайда жүрсің сен? Түсініп мені, ақ бұлт көкте сілкінген. Сейілмей мұң өзіңе мені тартады, сезесің бе, аңсаумен сені күрсінсем. Өзіңмен ғана сырласа алам ұғатын, сезімшіл жүрек бағына алмай бұлатын. Ой теңізіне малтығып кетіп шыға алмай, асау толқындар жүрекке келіп тұнатын. Күрсіндіріп ауырлық төмен тартады, жетектескен батпанды үйіп артады. Тұманды ойда алға жылжып баса алмай, күпті көңіл үмітін үзбей шаршады. Қызғалдақ ғұмыр. Төгіліп жайма шуақ жүзінен нұр, жайқалып албыраған бір қызыл гүл. Қыз сұлу таранғанда сұқтандырған бақытты сәт керемет не деген бұл? Көргенді тамсандырар әсем көрік, жастығы еске түсіп әсерленіп, жарасып киген киім, құлын мүше қозғалса бейне асау үріккен елік. Жүзінен нұр ойнаған ибалы қыз, байытқан ұят арды иманыңыз, сақтаған ана үрдісін айналайын, шашылсын шашу болып жиғанымыз. Ұрпақтың жалғастырған жарасымын, біздің ел қызға ұсынған бар асылын, қонақ боп өз үйіңде төрде отырар халқымның сақтағандай жарасымын. Көрінер орны бөлек қызы бар үй, қыз бар үйде қыдыр бар ерекше сый. Өз қадірін білмеген қайдан білсін, қадірлі емес өзгені көңілге түй. Әке туралы толғаныс. Ардақты әке, арқа сүйер таумен, ажалыңа болмады өлең сәуірем. Кішіпейіл, жұртқа қамқор, мейірімді пейіліңді қадірлейтін қауым ел. Жылдар өтті, елесті медет тұтқалы, қиянаттан өстік біздер тысқары. Ұлағатың жол сілтеді жарық боп, қанат қағып елден түлеп ұшқалы. Шежіре аңыз айтатынсың әсерлі, бет келтірмей өр көкірек есерді. Майлықожа, Нартай айтқан еді деп өлең жырды оқитынсың нөсерлі. Жүйрік баптап жүгірткенсің қос тазы, тілің болып құс салып ең қыс жазы. Несібеге тілектес деп итке де өбектеушең, арашашы боп қазы. Көздің құрты дүниеге қызықпай, перзентіңнің әр жеңісін қызықтай, барлап сынап отыратын үнемі сәттеріңді жүретінбіз бұзықпай. Бастаған іс қалмасын деп аяқсыз, еңбекті сүй, атанба деп саяқ қыз. Үнем айтқан өнегеңнің нәрімен біз де бүгін жол ортаға таяппыз. Қызық көрмей әсере сөз мақтауды, мақсат тұтып үмітіңді ақтауды, алға озба, қатарыңнан кем қалма деген сөзің жүрегімде жаттаулы. Мүмкін келіп жебеп жүрсін қызыңды, отбасыңды берекелі қызырлы. Жол ортаға келсем де іздеп сағынам. Келіп үйге татпады-ау деп тұзымды. Тіл өрбімеді тіліміз баяғы қалпы, пәрменді заң шықса да көрсе де талқы, немқұрайды сылбырлы қалмайды екен, болғанменен тым қымбат тілімнің нарқы. Төзімділік мүмкін ол керек те шығар, татулықтың мәнін ел тереңдеп ұғар, тәуелсіздік туын тек тіліммен жықпайды, таза қалпы мүлтіксіз киелі тұмар. Былдырлайды жас сәби өзге тілде анық, жас шағынан білмейді-ау өз тілін танып, уызына жарымай қалған ботадай әлжуаз боп күн кешер қатардан қалып. Жаутаңдайды ол ертең тілі мұқалып, дәл осыны түсінбес айтқанмен халық. Уақытша ләззат-ау ермегі әрне, түсінген жан күйінер жеке жұқарып. Өзге тілдің сиқырлы бірінен бірі, өз еліңнің осылай мұқалса тілі, әркімді бір кінәлап шарқ ұрғанда не, басымдық қып шықпай ма көріні бірі. Өзге тіл мен салтыңды үйретпес ешкім, бірден бірге осылай ауысып көшкің, қол байлау боп отырған кім бар осы елде, өз тіліңнің шаңырағын көтергің естім.